Армысыздар, аймақтың бас арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо дормада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Алдағы жексенбі ел үшін мәртебелі мейрам. Конституция күні. Мереке қарсаңында 650-ден аса жетісулық марапатталды. Башларына, аудан башларына өстіп еңбегімізді бағылап жатқан шексіз алғысымызды жолдаймыз. Дәрігерлік амбулатория мен 120 орындық орта мектеп. Көксу ауданында бүгін ел игілігіне берілді. 30 километр районный центрдан орналасқан. Күндізгі ем қабылдайтын бөлімі бар. Бұл жердің тұрғандары ауданға бармайды, шапқыламайды. Халық қолайына арналған қызмет. Үшарал қаласында сервистік әкімдік ашылды. Бұл өңірдегі 9-шы нысан. Бұл жердегі жұмыс халық үшін өте ыңғайлы. Барлық жұмысыңды бір тереземен реттеп кетуге болады екен. Сақтанғанды сақтайды. Алматы облысында індеттің екінші толқынына дайындық қарқынды жүріп жатыр. Бұл бағытқа қазынадан 6,6 миллиард теңге бөлінді. Аталған қаржы емдеу мекемелерінің материалдық техникалық базасын нығайтуға, қажетті құрал-жабдықтар сатып алуға жұмсалады. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов әзірлік шараларын тағы бір пысықтады. Жиында алдымен облыстағы эпидахуал сараланды. Әкім орынбасары Батыржан Байжұманов ақпарынша, бүгінгі күні өңірде коронавирус пен пневмония көрсеткіші айтарлықтай төмендеген. Ауруханаларда 42 адам COVID-19, тағы 401 адам пневмониядан ем қабылдап жатыр. Екінші толқынға дайындық кезеңінде ауруханалардың материалдық техникалық базасына жетті көңіл бөлінген. Әрбір емдеу мекемесінде ИВЛ рентген аппараттары, концентратор сатып алынады. Қосымша 140 жедел жәрдем көлігін сатып алуда жоспарда бар. Екі айлық қор болатын дәрі-дәрмекке де тапсырыс берілген. Парацетамол везде есть, проблема. Парацетамол барлық жерде бар, одан проблема жоқ. Ал аспиринге келсек, кей жерлерде жоқ. Себебі қазір жұрт қыстың қамын жасап, көксөк тұздап жатыр. Сол себепті көптеп алуда. Бірақ тауар жеткізушілер күнделікті дәріханаларға жеткізіп жатыр. Дәрі-дәрмек тап қазір қат болып тұрған жоқ. Енді дәрі-дәрмек тапшылығы болмайды. Ол үшін жергілікті атқарушы орган еңірі дистрибьютор Инкар жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен меморандумға отырмақ. Мақсат тұрақтандыру қорын құрып, өңір дәріханаларын толық препараттармен қамту. Бұл іске жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы сеп болады. 500 миллион теңгеге дейін жеңілдетілген несиелендіру дәрі-дәрмек пен медициналық керек-жарақ тапшылығын жояды. 588 миллион теңге үкімет қаржысына маска, медициналық қолғап пен арнайы киім сатып алынған. Індетті ауыздықтауда Талдықорғандағы көпсалалы аурухана мен Алматыдағы облыстық көпсалалы клиникалық аурухана негізгі екі орталық болады. Сондықтан әкім қос нысанда емдеуге қажеттіліктерді толығымен анықтап, толтыруға тапсырма берді. Екі центрді полностью как оснастить. Понял. Именно по подготовке ко второй это. Прямо какая будет, сколько будет палат, как они будут оснащены, сколько оборудования, все расписать это. Все достаточным количеством мы вам дали. И деньги дали, и все дали. Прямо шарбеларын жасаватырмыз. Тестілеу санын да арттыру қажет. Қазір кезде өңірде 8 ПЦР зертхана жұмыс істеп тұр. Оларда тәулігіне 1500 зерттеу жүргізілсе, алдағы уақытта бұл көрсеткіш 3500-ға жеткізіледі. Және бір жаңалық Талдықорғанда таяуда жаңа инфекциялық аурухана қолданысқа беріледі. Емханаға қажетті 143 маман жұмыспен қамту орталықтары арқылы тартылады. Қалғаны медициналық ұйымдардан жұмылдырылмақ. Кадр мәселесінде әкім медициналық жоғары оқу орындарынан студенттерді тарту қажеттігін айтты. Амандық Баталов мықты кәсіби маман топтастырғанда ғана індетке төтеп беретінін жеткізді. Самый главный наш задача – уметь лечить и уменьшить смертность. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алдағы жексенбі ел үшін аса мәртебелі мейрам. Азаттықтың айбары егемендік тірегі болған Конституция күні. Осыдан 25 жыл бұрын жалпы халықтық референдумда қабылданған заң бейбіт өмір мен берекелі тірліктің тірегіне айналып келеді. Мереке қарсаңында 650-ден аса жетісулықтың еңбегі еленіп, марапат төрінде көрінді. Ата заңның арнайы медалін облыс әкімі кеуделеріне тағып, жеке-жеке табыстады.
ешкімге бойысынбай азат болып тірлік кешуден асқан бақыт жоқ шығар сірі. Қазақтың осы бақытқа жетіп, төл заңын қабылдағалы ширек ғасыр. Конституция қос 10 жылдықта елдігімізді айқындап, саяси көкжиегімізді кеңейтті. Кешегі Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы, Әстәукенің жеті жарғысынан бастау алған басты құжат. Бүгінде онымен әр қазақ баласы мақтанады. Атазаңым айбыным деп мақтанышпен айтады. Жиында оның мән-маңызын облыс әкімі айшықтап кетті. Амандық Баталов жиылғандарды мерекемен құттықтады, лебізін білдірді. Конституцияның арқасында қаншама халық өмір өсіп, жағдайлары дұрыстап, асманай ең үлкен заңымыз біздің. Для того, чтобы эту конституцию приняли, елбасы огромную работу проделал. Он несколько раз пересматривался, вы знаете. Конституция күні қарсаңында 650-ден аса жетісулық мерекелік медальді кеудесіне тақты. 20-ға жуығы бүгін төрге шығып, марапаттарын облыс әкімі қолынан алды. Қатарында облыстың ардагерлер кеңесінің төрағасы Ермек Келемсейіт, Көксу аудандық аурухана дәрігері Зілиха Қаңлыбайқызы, текелілік ұлағатты ұстаз Гүлмира Өтеповалар бар. Алғашқы марапатым, көңіл күйім жақсы. Рахмет. Көркейту саласында жұмыс жасаймын. Сонда шебермін. 10 жыл болды көргеде істегеніме. Бұл күні мәдениет қызметкерлерінің жұлдызы тіптен жанды. Саланың үш бірдей қызметкері облыстың құрметті азаматы атанды. Серік Нұрқалық, Ғалия Темірбаева, Әлихан Ыдырышевалар сынды театр тарландарының кеудесінде енді бұл медаль жарқырап жүретін болады. Осындай керемет мерекеге жиналып отырған Амандық Ғабасұлы бүгін біз үшін ерекше марапат болды. Өткені бұйыл мұнау біздің Алматы облысындағы Бекен Римов атындағы театрына 45 жыл. Театрымызға өнер адамдарына, жаңыз театр саласында емес, басқа да ұжымдар бәріне көмек жасап атырсыз. Жақсылықта кездесейік. Рахмет сізге, Амандық Ғабасұлы. Сондай-ақ ауылдық аудандық өнер ұжымдары да бір-бір марапат алып марқайып қайтты. Оларға үздік мәдениет үйі, үздік кітапхана, үздік музей, үздік халық театры аталымдары бойынша 200 мың теңгелік қаржылай сыйлық табысталды. Соңғысын Мұқыры халық театры иеленді. Мінекей біздің театрымыз мынадай үздік халық театры деген атаққа ие болып жатыр. Коллективіме, жалпы осы облыс басшыларына, аудан басшыларына өстіп еңбегімізді бағалап жатқан шексіз алғысымызды жолдаймыз. Бізді әрқашан қолдап жүреді, қолдап отырады. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Көксу ауданда су жаңа дәргерлік амбулаториямен 120 орында орта мектеп пайдалануға берілді. Осыған орай жаңа жұмыс орындары да ашылып отыр. Бұл орталықтардың бой көтеруіне облыстық бюджеттен 1 миллиард теңгеден аса қаржы жұмсалған. Қос нысанның қолданысқа берілуі конституция күні алдында жергілікті халыққа тамаша тарту болды. Көксу бекетінде ашылған су жаңа дәрігерлік амбулатория заманауи талаптың барлығына жауап береді. Бұл нысанда балалар мен жүкті әйелдер, күндізгі ем қабылдайтын бөлім және зертханалық орталық жұмыс істейді. Қажетті медициналық құралдармен жабдықталып, жиһаздар толық жеткізілген. Бұл дәрігерлік орталық еліміздің өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында халық игілігіне беріліп отыр. Оған облыстық бюджеттен 341 миллион теңге бөлініпті. 30 километр районный центрдан орналасқан. Бұл жердің тұрғандары ауданға бармайды, шапқыламайды. Бұл жерде жалпы 12 адам жұмыс істейді. Бір дәрігер, 8 орта буын қызметкерлер істейді. Енді де болашақта осы жерге тағы да жас маман тартамыз деген ойдамыз. Сүзбеміз бар, балаларды бөлек қабылдайды, үлкендерді бөлек қабылдайды. Бұл нысанда 3200 адам тұрады. Жергілікті халық жаңа кешеннің ашылуын көп күтті. Өйткені елді мекен тұрғындары бұған дейін бөлмелері тар, тозығы жеткен ескі амбулаторияда ем қабылдап келді. Енді бұл қиындықтар бір жола артта қалғанын сенімді айтады. Заманауи дәрігерлік орталық күніне 30 адамға медициналық қызмет көрсете алады. Қызылтоған ауылының тұрғындары үшін де айтулы күн болды. Әсіресе жоғары сынып оқушылары ерекше қуанғаны анық. Өйткені бұған дейін елді мекенде балалар 9-шы сыныпқа дейін оқыды. Одан ересектері 6 шақырым жерде орналасқан Алғабас ауылындағы орта мектепке барып білім алуға тура келді. Енді олар жол машақатын тартпайды. 11-ші сынып ашылып жатқандықтан бізде енді ұстаздардың штаты да көбейіп, қазіргі уақытта 16 ұстаз, тағы да 5-6 ұстазымыз қайтадан өзімізге қайтып беріп жатыр.
120 балаға арналған екі қабатты мектеп кірсе шыққысыз. Ғимарат ішінде 25 шағын орталық бар. Бұл нысанға облыстық бюджеттен 717 миллион теңге жұмсалған. Аумағы 2 гектар білім ордасы қазіргі заман талабына сай. Барлық оқу бөлмесіне интерактивті тақта орнатылған. 3 информатика кабинеті толық компьютермен жабдықталған. Химия, биология бөлмесі де зертханалық құралдармен қамтылған. Спорт залы кең әрі жарық. Шағын жарыс өткізуге болады. Директор кабинеті мектепке кірген кезде қарсы алдыңнан шығады. Қабырғасы әйнекпен жабылған. Бұл өз кезегінде мекеме басшысының басты міндетін әділ атқаруына негіз болмақ. Су жаңа білім шаңырағын аудан әкімі Алмас Әділ өз аралап көріп шықты. Оның айтуынша, аймақта жұмыспен қамтудың жол картасы негізінде көптеген нысандар салынып, жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Көксу платинасы, сонымен қатар Айнабұлақта жаңадан амбулатория салынып жатыр. Алғабаста күрделі жөндеу жүргізіп жатыр амбулаторияда. Сонымен қатар мынау Зылиха Тамшыбайда мәдениет үйін күрделі жөндеуден өткізіп жатырмыз. Осы Алғабаста міне жаңағы ағымды мектептің ағымды жөндеу өткізіліп жатыр. Басқа да жолдар салынып жатыр, өздеріңіз енді көріп отырсыздар. Осының барлығы халқымыздың жаңағы игілігіне, сонымен қатар бұл өте көп жұмыс орындарын ашылып отыр. 328 жұмыс орны осы тек қана жол картасы арқылы ашылып, сонымен қатар осы өзіміздің ауданның тұрғындары сол жерде жұмыс жасап отыр. Қазіргі күні ауданда күрделі жөндеуден өтіп және салынып жатқан 26 нысан бар. Олар жыл аяғына дейін пайдалануға берілмек. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Халыққа қолайлы болуы қажет. Осы тұрғыда облыста 9-шы сервистік әкімдік өз қызметін бастады. Енді жұрт қала аумағында шашырай орналасқан мекемелерді араламай, барлық жұмысын бір жерде аяқтай алады. Аталған мекеме Шарал қаласында ашылып отыр. Енді шаралдықтар әр кеңсеге бір сабылып жүрмейді, алтындай уақыттарында нөмдейтін болады. Мына жаңадан ашылған сервистік әкімдікте олар 50-ден астам мемлекеттік қызмет түрін алады, яғни бұл 80%. Мұнда жұмыстар электронды форматта жүзеге асырылады. Жаңадан ашылған мекемеге алғаш боп аяқ басқандардың бірі Айзада Шыңғыс қызы, баласын балабақша кезегіне қоюға келіпті. Бұл жердегі жұмыс халық үшін өте ыңғайлы, барлық жұмысыңды бір тереземен реттеп кетуге болады екен. Бұл жерде өте жақсы қызмет көрсетіп жатыр. Үлкен рахмет, халық риза болады деген ойдамын. Аталған мекеменің ашылуына облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басқармасының өкілдері арнайы келді. Жұмыс барысымен танысып, көпшілік пікірін тыңдады. Жалпы сервистік әкімдіктегі жұмыстар ашық форматта жүргізіледі. Мамандар бұл арқылы жемқорлықтың алдын алуға болатынын айтады. Бұл жерде аудан тұрғындары үшін 7 қызметкер жұмыс істейді. Карантиндік талаптардың сақталуы да жіті қадағаланады. Бұл жерде біздің қойған талаптарға сәйкес барлығы орындалған, яғни теледидар қойылған, бұл жерде жаңа тиісті роликтерді жемқорлыққа қарсы жалпы түсіндіру жұмыстарын жүргізу үшін өз-өзіне қызмет көрсету бұрыштары орналастырған екен. Мына инвалидтерге де арнайы жаңағы өзінің бәрін жасалған жұмысы. Сүнгей мынау диспенсер бар екен. Отыратын орындықтары барлығы өте біздің қойған критерийге сәйкес келеді екен. Болашақта бұл халық үшін жасалып жатқан дүние. Мемлекетіміздің негізгі байлығы халық қой, сондықтан да халыққа қызмет көрсету бұл бірінші кезекте тұру керек. Осы Алакөл ауданының басшыларының мына бюджеттен тыс қаржыстау осындай халыққа қызмет көрсету орталығын ашып жатқан ол нұр үстіне нұр деп айтуға болады. Осы салада біздің облыста үлкен көп жұмыстар жасалынып жатыр. Осыдан бір 7-8 ай бұрын Үштөбеде осындай орталық ашылғанда біз өте қуанған болатынбыз. Қазір енді бұл Қарасай ауданында да бар. Айта кетейік, қызметтік әкімдіктердің ашылуы президенттің халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыруға негізделген. Жыл соңына дейін осындай кеңселер облыстағы барлық қала мен аудан орталығында ашылмақ. Шара аясында аудандық әкімдікте жиын өтті. Онда облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаменттің жыл көлемінде атқарған жұмыстары пысықталды. Медет Жұмабай, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Кәсіпкерлер кеңесінің жаңа құрамы белгілі болды. Облыстық кәсіпкерлер палатасы сайлау қорытындысы шығарды. Мамандардың айтуынша, бұл ұйымға мүшелікке 80-нен аса адам өтініш берген. Үміткерлердің құжатын қабылдау мен іріктеу кезеңінен 64 бизнес өкілі өткен. Кандидаттарға өңірден 9 мыңнан аса адам дауыс берді. Нәтижесінде 35 кәсіпкер осы кеңестің мүшесі атанды. Енді олар жетісулық кәсіпкерлердің құқығын қорғап, әртүрлі саладағы бастамаларға мұрындық болмақ. Өңірдегі кәсіпкерліктің дамуына септеседі. Айта кетейік, бұл сайлау 4 жылда бір рет өткізіледі. Биылғы пандемияға байланысты сайлау онлайн режимде өткен.
кәсіпкерлердің арасындағы беделіне қарай. Ол енді қандай олардың сұрақтарын шеше алады. Сондай критерий болады. Абылай, біз болсақ комиссия оған қатынаспайды. Сол кәсіпкерлер өздері дауыс береді. Жасы 28-де, үлкені 66-та, сол 35-тері қазір енді жиналып, қортынды өткізетті өздерінің отырысын бірінші, соның төрағасын сайлайды. Шартарапқа шолу жасасақ, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша әлемде 24 миллион адам коронавирус жұқтырған. 16 миллион 400 мың адам бұл дерттен айығып шықса, өкінішке қарай 819 мың адам көз жұмған. Германияда жыл соңына дейін қоғамдық іс-шараларға тыйым салынды. Яғни жоспарланған мерекелік концерттер, халықаралық фестивальдар мен карнавалдар өткізілмейді. Сонымен қоса елдегі футбол ойындарын тұрғындар үйде отырып тек онлайн ғана тамашалай алады. Сонымен қоса үкімет тағы да бір ереже енгізді. Қоғамдық орындарда маска тақпағандарға 50 евро айыппұл төлеу міндеттелді. Айта кетейік, Германияда коронавирус өршіп тұр. Бір тәулікте вирус 1,5 мың адамнан анықталған. Өнердің құны өлшеусіз. 20 жастағы британдық әлем суретшісі Пикассо салған картинаны бүлдіргені үшін сотталды. Азамат 1,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Қылмыскер шебер қолынан 1944 жылы туған әйелдің кеудесі деген туындыға қиянат жасады. Оқиға өткен жылы Лондондағы Tate Modern галереясында болған. Вандал шығарманы құлыппен ұрып, кейін еденге лақтырған. Артынша картинаны мұражай қызметкерлері көрсетілімнен алып тастауға мәжбүр болған. Сотта төреші жігіттің бұл әрекетін хайп деп атаған. Әлемде алғаш рет спид жұқтырған науқас өздігінен жазылып кетті. Ол ақштың Калифорния штатының тұрғыны. Жасы 66-да Ларин Уилберг айтывына 30 жыл бұрын жұқтырған. Содан бері оның ағзасы дертпен өздігінен күресіп келеді екен. Әйел адам сауығу үшін ешқашан дәрі-дәрмек ішпеген. Оның ағзасы бұған дейін табиғи жолмен күрескен. Зерттеушілер Ларинның ағзасына зерттеу жүргізіп, талай жыл бақылауында ұстаған. Қазірде әйелдің денесінде вирус жоқтың қасы. Енді ол айтывыдан жазылғандар қатарына қосылмақ. Бұл тізімде үш ақ адамның есімі бар. Топтаманы ғалымтар ақпараттарымен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Жас маман жобасы жаңғыру мен жаңаруды көздейді. Алматы облысында атаулы бағдарлама аясында оқу орындарының техникалық мүмкіндігі еселенді. Колледждер базасы заманауи қондырғы, құрылғы және ақылды роботтармен толықты. Привет, я Мау. Я не могу соединиться с сетью. Предупреждение. Жаңарып жаңғырған оқу орнының бірі Талдықорған жоғары политехникалық колледжі. Мұнда географиялық дизайн, үшті модельдеу, веб-дизайн және әзірлеу сынды мамандық студенттерінің оқу мүмкіндіктері еселенді. Ұстаздар құрамының біліктілігі жетілдіріліп, түрлі үшті форматтағы компьютерлік қондырғы және заманауи жапондық роботтар сатып алынды. Талдықорған политехникалық колледжі 4 үлкен мамандық бойынша, оның ішінде 11 біліктілігі бойынша. Талдықорған агротехникалық колледжі 2 мамандық бойынша, қалған 3 колледж 1-1 мамандықтар бойынша құзыреттілік орталықтар ашады. Бәрі сапалы, ең бастысы бұлардың бәрі ворскі стандарттарының талаптарына сәйкес келеді. Осындай тамақтарды пісірге болады. Ішінде майсыз да өзің жаңағы өз сөрінде пісе болады. Кәсіби аспаз мамандарды даярлайтын білім мекемесі бұл Талдықорған шаһарындағы мына сервис және технология колледжі. Толыққанды жабдықталған бұл нысанда аспаздар үшін қажеттінің бәрі бар. Өздігінен қосылып өшетін газ плита, денде мұздататын тоңазытқыш, қысқа толқынды смарт технологияның түр-түрімен нысан толықтай жабдықталған. Мына құрал жабдықтарды алдық, бүгінгі күнге бәрі осы жеткізілді колледжге. Бәрі орнында тұр, монтаж жасалынды. Енді біз осы тамақтану саласына мамандар дайындаймыз. Мысалы, олар жұмыс орнына барғанда ертең тамақтандыру ұйымдарында тұрған осы құрал жабдықтарға сәйкес. Барған күннен бастап сол құрал жабдықтарда жұмыс жасай береді. Бұл колледж кәсіби ұйыммен арнайы әлеуметтік келісімге келіпті. Мақсаты дәл осы оқу орнынан білім алғандарды жұмыспен қамту. Сондай-ақ Қазақстан бас аспаздары ассоциациясының маманы студенттерді даярлайды. Олардың әлемдік деңгейде түрлі чемпионаттарға қатысуына жол ашады. Очень высокотехнологичное оборудование. Өте жоғары сапалы құралдар. Мен Талдықорған сервис және технология колледжі мен студенттерін құттықтаймын. Бұл заманауи технология білімгерлер мүмкіндігіне еселейді. Алдағы уақытта түрлі чемпионаттарда олардың жеңімпаз атануына сеп болады деп ойлаймын.
1 миллиард 600 миллион. Бұл жас маман жобасы аясында республикалық бюджеттен бөлінген қаржы. Қаражат 5 колледждің материалды техникалық базасының жабдықталуына жұмсалған. Тағы облыстық бюджеттен 80,8 миллион теңге бөлінді. Бұл қаражатқа шеберханалар қайта қалпына келтіріліп, қондырғыға қажетті жиһаздар сатып алыныпты. Керемет осындай дүниелер міне алынды. Біз жұмыстарды жабдықтау процесінің үстіндеміз. Демек, биылғы оқу жылында біздің студенттеріміз осы алған құрылғыларды пайдалана отырып, өздері жан-жақты практикадан өтетін болады. Биылғы жылы біздің облысымыздаға осы жас маман жобасына 5 колледж енгізілген болса, келесі жылға 6 колледж енгізіліп отыр. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Өңірде мектепке жол акциясы жалғасуда. Облыстық Жас Отан жастар қанатының белсенділері Талдықорған қаласы әкімдігінің қолдауымен 15 оқушыға сертификат табыстады. Олар бұл қаржыға Асыл Қазына дүкендер желісінен оқуға қажетті құралдарын алады. Көп балалы аз қамтылған отбасы балаларына беріледі көмек. Жалпы жас отандықтар осы оқу жылы қарсаңында өңірдің 234 мектеп оқушысына қолдау көрсетіпті. Яғни үйде отырып, сабақ оқуға қажетті құралдарды жеткізген. Жалпы осы акцияны біз облыс көлемінде ұйымдастырып отырмыз. Бүгінгі күні осы акция аясында 234 мектеп оқушыларына, яғни әлеуметтік аз қамтылған отбасыларына балаларға бүгінгі күні осы мектеп қажет құрал жабдықтармен қамтамасыз еттік. Алдағы уақытта 1 қыркүйекке дейін 300-ге дейін жеткізу жоспарда бар. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.